несиелер, депозиттер, тәуекелдерді сақтандыру. Бүгінде қаржылық жетістік тек көп ақша табу ғана емес, сол тапқан ақшаны дұрыс басқаруды ұйымдастыру. Яғни сіздің ақшаңыз жұмыс істегенде сіз демаласыз. Бізге банк жүйесі не үшін қажет? Өзіңізге банк таңдаған кезде неге назар аудару керек? Валютаның жағдайы қалай болмақ? Қандай тиімді қаржылық инструменттер бар? Тағы да көптеген пайдалы ақпарат Профинанс веб бағдарламасында. Әрбір адам қаржылай сауатты бола бастаған сайын басқа табыс көздерін іздестіруге тырысады. Бірі депозит ашады, енді бірі қаражатын бағалы металдарға салады, немесе валюта сатып алады. Дегенмен, соңғы кездері көпшілігіміз қаржы нарығын таңдайтын болдық. Соңғы 5 жылдың ішінде Қазақстанның қор биржасындағы сауда көлемі 5 есеге артып, 2017 жылдың қорытындысы бойынша шамамен 150 триллион теңге шамасында болды. Сол уақыт аралығында бағалы қағаздармен жасалған сауда көлемі еселенген. Бұл Профинанс веб қаржы туралы ең пайдалы вебинар. Барша көрермендерімізге сәлем. Бүгін біз котировка, акция, облигация жөнінде сөз қозғаймыз. Және де біздің, яғни қарапайым адамдардың қаржылық мүмкіндігін кеңейтетін қор нарығының басқа да қаржы құралдары туралы сөз қозғаймыз. Кәсе Қазақстанның қор нарығы инвесторлар мен эмитенттердің, былайша айтқанда бағалы қағаздардың иелері мен оны сатып алушылардың бас қосатын жері. Бүгін біздің студиямыздың қонағы Кәсе басқармасы төрағасының орынбасары Андрей Юрьевич Цалюк. Қош келдіңіз. Андрей Цалюк, Кәсе басқармасы төрағасының орынбасары, Қазақстан қор биржасы акционерлік қоғамының басқарма мүшесі. Андрей мырза, мен біраз ақша жинадым. Енді оны инвестицияласам деймін. Қандай кеңес бересіз? Менің пікірімше, сізге бағалы қағаздар қоржынын жасап, оны жақсылап әр тараптандыру қажет. Шамамен құнды қағаздардың жартысын үлескерлік құралдарға, жартысын борышқорлық құралдарға бөліп пайдаланған дұрыс. Және өзіңіздің тәуекелге қаншалықты дайын екеніңізді анықтасаңыз болғаны. Ал менің ойымша, депозитке салғаным артық болатын сияқты, олай емес пе? Депозит вообще хорошая идея. Шын мәнісінде депозит деген жақсы бастама. Өйткені оның ең басты 3 артықшылығы бар. Біріншісі, уақыт жоғалтпайсыз. Депозитке салсаңыз болды. Тіпті кейде банкке де барудың қажеті жоқ. Екіншіден, банк құрдымға кететін болса, депозиттегі салымның қайтатынына кепілдік бар. Үшіншіден, бұл сіздің табысыңыз. Оған салық салынбайды. Осы 3 артықшылық өте маңызды. Бірақ бағалы қағаздар нарығында одан да көп пайда табуға болады. Әрине, егер тәуекелдер туралы ұмытпай, дұрыс инвестициялайтын болсаңыз. И если помните о рисках. Тамаша. Мінекей құрметті көрермендер, бұл тақырыпты тек қана біздің вебинарымыздан біле аласыздар, арнамыздан ажырамаңыздар. Андрей мырза, енді биржа десе менің көз алдыма кинодағыдай, яғни үзіліссіз телефондар шырылдағаны, ушу, жанталасқан адамдар бірі сатып алып жатқан көрініс. Бірақ қазіргі кезде бұлай емес қой. Әрине, қазіргі таңда биржа біз ойлағандай немесе кинодан көріп жүргендей емес. Нью-Йорк биржасын теледидардан көрсетіп жатады. Адамдар ығы-жығы жүгіріп жүреді, бірақ биржада экран, компьютер болады. Бұл да дәстүрге айналған сияқты. Ал шын мәнісіне келетін болсақ, биржа деген электронды алаң. Әлемнің аса ірі биржаларында тіпті сауда залы да болмайды. Тек шағын залдар болуы мүмкін. Түсінікті. Мінекей құрметті көрермендер, әңгімемізді сәлден соң жалғастыратын боламыз, арнамыздан ажырамаңыздар. Құнды қағаздар сатып алғанда брокерді қалай таңдаймыз? Өз үйім, өлең төсегім. Кәсе, тиімді әрі түсінікті. Неге? Сәлден соң білесіздер. Бұл Профинанс веб қаржы туралы ең пайдалы вебинар, және біз әрі қарай жалғастырамыз. Андрей мырза, енді біз инвестицияға көшейік. Кейбір адамдар биржаны казино сияқты көреді, яғни жолы болғанның бағы жанады дейді. Және де осындай ірі акцияларды сатып пайда табу тек дәулетті адамдардың қолынан келеді дейді. Және осында отырған көрермендердің де, тыңдаушылардың да қызықтыратын бір сұрақ: биржа ойнау үшін қанша ақша керек дейді. Прежде всего, что бы я хотел сказать по поводу денег. Ақшаға қатысты не айтуға болады? Менің айтарым, инвестиция салғыңыз келсе, қалтаңызда артық қаражат болуы керек. Яғни, өзіңіздің барлық қаржылай проблемаларыңызды түгел шештіңіз, жинаған ақшаңыз қалды. Міне, дәл осындай ақшаны қор нарығында пайдаланып, қосымша табыс табуға болады. Есіңізде болсын, еш уақытта қарызға алған капиталды қор нарығына салуға болмайды.
Бұл өте маңызды. Неге дейсіз бе? Өйткені бағалы қағаздарға инвестициялау тәуекелді талап ететін қаржы құралы. Ең тиімдісі 5-10 миллион теңгеден бастаған жөн. Мен бұл соманы бастапқы деп қарастырып отырмын. Бұл қор нарығының жұмысын көріп, сезініп бағалау үшін жеткілікті қаражат деп есептеймін. Почувствовать прелесть работы на рынке. Ну, а дальше больше. Мінекей, құрметті тыңдаушылар, менің азын-аулақ ақшамды да қор биржасына салуға болады екен. Жауабыңызға көп рахмет. Енді біздің онлайн тыңдаушыларымыздан сұрақтар келіп жатыр. Солардың бірі Лаура Гасанова былай дейді: бағалы қағаздармен жұмыс істеу үшін қандай әрекеттер қажет? Өзіме лайықты қаржы құралын қалай таңдаймын? Ну, прежде всего, вы не можете на бирже, как я уже говорил, работать на... Осыған дейін айтып өткенімдей, қор биржасында сіз тікелей жұмыс істей алмайсыз. Ол үшін брокердің көмегіне жүгінуіңіз керек. Яғни ортада жүретін делдал қажет. Ол биржадағы сіздің әрекеттеріңізге тікелей жауапты адам. Сонымен қатар брокер орталық депозитарийге бағалы қағаздар шотын және ақша шотын ашып береді. Сосын сіз 3 сауалға: биржаға салғалы отырған инвестиция көлемі қандай, нарыққа қандай мерзімге кіресіз деген сауалдарға жауап беруіңіз керек. Нақтырақ айтсақ, қысқа мерзімге кіруге болады, немесе 3-4-5 жылға дейін кіруге мүмкіндік бар. Оны бірден шешіп алған дұрыс. Сосын тәуекел деңгейін анықтап алған жөн. Бұл ретте 2 жол бар. Сіз нарыққа салғалы отырған капиталыңызды арттыруды көздейсіз және оны инфляциядан сақтап қаласыз. Депозитке қарағанда көбірек пайда тапқыңыз келеді. Бұл әртүрлі мақсаттар және оны жүзеге асыру жолы да әртүрлі. Есть по депозитам. Это разные задачи и разные, так сказать, схемы работы. Андрей Юрьевич, мынау біздің инвестициялық қоржынымыз болсын. Мамандардың айтуынша, қандай да бір қауіпті төмендету үшін бағалы қағаздарды әртараптандыру керек. Мінекей, дәл қазір бірге әртараптандырайық. Қазақстан қор биржасының ұсынысы қандай екен? Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Я порекомендовал сформировать... Мен қоржынды 2-ге бөліп қарастыруға кеңес берер едім. Әуелі жартысын тәуекелсіз қаржы құралдарына саламыз. Екінші жартысын тәуекелді қаржы құралдарына инвестициялаймыз. Сосын оларды ілгері жылжытамыз. Тәуекелсіз дегеніміз облигациялар, яғни табысы бекітілген қаржы құралы. Облигация деген уақыттың есебінен баға айырмашылығы ретінде купонды сыйақы түрінде табыс табуға болатын қаржы құралы. Сізде міне мұнда дәл сондай қағаз бар. Купондарды көрсетіңізші. Оның бір шетін қайшымен кесіп алған. Ал қоржынның екінші жартысына тоқталатын болсақ, мұнда жылдық табыстылық 30-35-40%-ға арту үшін бір нәрсе сатып алу керек. Негізі инвесторлар табысы инфляциядан жоғары қаржы құралдарына қызығушылық танытады. Және бұл теңге түріндегі және доллар түріндегі табыс. Егер доллар түріндегі қаржы құралына инвестициялайтын болсаңыз, сіздің қаражатыңыз девальвациядан қорғалады. Егер теңге құралына салсаңыз, онда теңгенің құны долларға қарағанда артатын болса, сіздің қоржыныңыз толыға түседі. Новые инструменты, то в случае укрепления тенге к доллару ваш портфель опять же даст плюс. ақш-та 13 қор биржасы жұмыс істейді. Олардың арасында әлемдегі ең ірі Нью-Йорк биржасы бар. Оның айналымы дүние жүзіндегі биржалардың тең жартысын құрайды. Планетадағы ең өтімді биржа санатында кез келген бұйрық 1 секундқа жетпей орындалады. Атаңызға айналған ұйым Манхэттенде орналасқан. Талай уақыттан бері ол ақш-тың қаржылық қуаттылығының символы қызметін атқарып келеді. Бұл Профинанс веб, және біз биржа және бағалы қағаздар туралы ақпараттармен бөлісуді әрі қарай жалғастырамыз. Андрей мырза, біздің биржаның қалай жұмыс істейтінін және қандай бағалы қағаздарды сатуды біз біліп алдық әрине. Енді кез келген инвестиция тәуекелді талап ететінін білеміз. Соған қарамастан құнды қағаздарға қатысты қандай да бір кепілдік бар ма? Әрине, кез келген нәрсенің артықшылығы мен кемшілігі болады. Сондықтан да мұндай қаржы құралының депозитке қарағанда жағымсыз тұсы бар. Егер депозит бойынша белгілі бір сома кепілді өтемақы қарастырылған болса, бағалы қағаздар нарығында ондай мәселе жоқ. Инвестициялық тәуекелді нақты бағалап, дұрыс шешім қабылдау қажет. Қаражатыңызға өзіңіз ғана жауапты екеніңізді тереңірек түсінген жөн. Кез келген саладағыдай қаржы саласында да өзінің тәжірибесімен, ақылымен, айлакерлігімен, тіпті алаяқтығымен танымал болған адамдар бар. Қайырымдылықпен айналысатын Джордж Сорос қазіргі заманның ең танымал инвесторы әрі трейдері болып табылады. Ол 1992 жылы қыркүйек айында ағылшын футын қысқа сатып, әлемге әйгілі болды.
Сорос 10 миллиард ақш доллары шамасындағы фунтты қарызға берген. Сөйтіп Ұлыбританиядағы валюта дағдарысы кезінде 1 миллиардтан астам пайда тапқан адам. Сол кезде Сорос Англия банкын күйретіп кеткен. Джон Богл айлық инвестициялық қордан нағыз революция жасаумен танылды. Индексті және қолжетімді қорларды, яғни комиссиясыз операциялар жүргізуді ойлап тапқан сол болады. Тарихтағы ең бірінші индекс қоры ол Боглдың ашқан Vanguard 500 қоры еді. Ал Vanguard Group компаниясы ұзақ жылдардан бері Американың инвестициялық қызметтер нарығының көшбасшысы болып саналады. Қазақстан трейдингінің жаңа кеңістігі. Қолжетімді валюта, құны қанша, түсетін пайда қандай? Дәл қазір білесіздер. Ал біз қаржы туралы ең пайдалы ақпараттармен таныстыруды әрі қарай жалғастырамыз. Назарларыңызда профинанс вебинары. Ал бүгінгі тақырыбымыздың мәнін кеңірек түсіну үшін тарих беттеріне көз жүгіртейік. Ерте заманда саудагерлер сатып алушы табу үшін және қайсы бір тауардың бағасына қатысты ақпараттармен бөлісу мақсатында белгілі бір орында жиналады. Осындай ежелгі алаңдар қазіргі қор биржалардың үлгісі болып саналады. Орта ғасырда ел үкіметтері өзара соғыс кезеңіндегі құнды қағаздар шығару арқылы қаражат таратады. Кейбір мәліметтерге қарағанда биржа сөзі бельгиялық көпес Ван дер Бурсенің тегінен тараған көрінеді. Ол Фландрияда шеттен келген саудагерлерге арналған үй тұрғызған. Бірақ бұл достық биржаның ғұмыры ұзаққа бармады. Кейінірек ол Антверпен биржасы болып қайта құрылды да маңдайшасына барлық ұлттар көпестерінің пайдасы үшін деген тақтайша ілінді. Кейбір тарихшылардың пікірінше Амстердам қор биржасы әлемдегі ең көне ұйым болып саналады. Оны 1602 жылы голландиялық Ост-Инд компаниясы құрған және бірінші болып құнды қағаздар саудасымен айналысқан. Негізінен мұнда Голландияның, Англияның, Португалияның мемлекеттік қарыз облигациялары және голландтық, британдық Ост-Инд, кейінірек Вест-Инд сауда компанияларының акцияларымен сауда жүргізілген. Бұл биржада бағаланған бағалы қағаздың 44 атауы болған. Назарларыңызда профинанс веб. Біз қор нарығы және қазақстандық инвесторлар үшін қандай мүмкіндіктер бар деген мәселені қозғап отырмыз. Андрей Юрьевич, енді мен бұл сұрақты қоймасам болмайтын сияқты, яғни интеграция жөніндегі сұрақ. Еуразиялық экономикалық кеңістік аясында қазақстандық қор биржаларының жағдайы қалай болып жатыр? Және де көршілес мемлекеттермен ортақ нарық құруға дайынсыз ба? Национальный банк и Казахстанская фондовая биржа уже давно. Ұлттық банкте қазақстандық қор биржалары осы жоба бойынша көптен бері жұмыс істейді. Жалпыға ортақ валюта нарығы бойынша бірқатар келісімдер жасалды. Соның арқасында Ресей банктерінің бірі Промсоюзбанк біздің биржаға 3 жыл мүше болды. Қазіргі таңда бағалы қағаздар нарығын құру туралы келіссөздер белсенді жүргізіліп жатыр. Әрине, бұл ретте ортақ реттеушінің болуы маңызды. Осы мәселе біздің ережелерде қарастырылған. Бұлайша айтқанда біздің жоспарымызда бар. Мысалы, егер шетелдік қатысушы біздің нарыққа шығып, талаптарды бұзатын болса, оның лицензиясын тоқтату қажет. Ал оны тек реттеуші ғана жүзеге асыра алады. Және арада туындаған мәселелерге қатысты ортақ шешімге келу үшін жан-жақты саралануы тиіс. Жалпы шетелдік қатысушылар өзге нарықтарға кіруге рұқсат алады. Сосын ортақ листинг жасалады. Яғни кросс-листинг соңында жалпыға ортақ баға белгіленеді. Яғни бұл белгілі бір бағалы қағаздар сатылымға түсетін орын. Сол жерге барлық қатысушылар сатуға және сатып алуға тапсырыс бере алады. Сол тапсырыстар орындалады және орындалатынына кепілдік беріледі. Міне, біз қазір осы бағытта белсенді түрде жұмыс жүргізіп жатырмыз. Вот, собственно, в этом направлении движемся. Көп рахмет. Андрей мырза, енді алтын уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, толыққанды жауап қайтарғаныңызға алғыс білдіреміз. Көп рахмет. Сонымен біз бүгін профинанс вебинарында Кассе Қазақстан қор биржасының жұмысы туралы білдік. Оның отандық инвесторларға және бізге көрсететін мүмкіндіктері жайлы толыққанды ақпарат алдық. Негізі осындай қоржының иесі атану үшін мол қаражат қажет емес. Сонымен қатар, қор биржасына бағалы қағаздар орналастыру үшін нарықта белгілі, тәжірибелі брокерлік компаниялардың қызметіне жүгінген дұрыс екен. Ең бастысы, олжаның жетегінде жүріп, ұрынып қалмау үшін сенімді бағалы қағаздарға ақша салған жөн. Ең болмағанда біраз тәжірибе жинап, биржа саудасының шебері болғанша әр қадамыңызды өлшеп басқан абзал. Бүгінгі тақырыпқа байланысты сұрақтарыңыз болса, жауапты ұлттық банктың сайтынан, әлеуметтік желідегі ресми парақшаларынан және де мобильдік қосымшаларынан біле аласыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Профинанс веб жобасы сіздің жеке қаржыларыңыз, тиімді қаржы құралдары және әмияныңыз үшін қауіпті тәуекелдер туралы сұрақтарыңызға жауап береді. Профинанс кеңістігінде келесі жүздескенше, қаржылық сауаттылық табысқа жетудің жалғыз жолы.